Барлықтарыңызға сәлем, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін өте тәмді, жұп-жұмсақ және де үлпілдек болып шығатын тоқаштардың видео рецептісімен бөлісемін. Видеоның соңына дейін қарап, каналыма жазылып қойыңыздар. Дәмді тоқаштар үшін бізге 150 грамм жылы сүт, 150 грамм жылы су, 70 грамм қант, 70 грамм өсімдік майы, 1 ас қасық ашытқы, 2 жұмыртқа, 1 шай қасық тұз және де 600 грамм ұн қажет. Барлық заттардың мөлшерін описанияға қосымша қалдырамын. Осында шұңғыл ыдысқа жылы сүтімізді, жылы суымызды қосып, оған қантты, өсімдік майын, жалпы ұннан басқа барлық заттарды қосып, жақсылап араластырып аламыз. Сондай-ақ, егер сізде өсімдік майы болмаса, оның орнына сары майды ертіп қоссаңыздар болады. Жұмыртқаларды қосу барысында тоқаштардың бетіне жағу үшін бір жұмыртқаның сарысын бөлек алып қаламыз. Барлық заттарымызды қосып болған соң жақсылап араластырып аламыз. Содан соң ұнымызды еліктен өткізіп, осы сұйық массамызға қосып, жұмсақ қамыр илейміз. Әр ұн әртүрлі болып келеді, сол себепті ұнды барлығын бірден қоспай, аз-аздан қосып, осылай араластырып, қажетінше қосымша ұндар қосып отырамыз. Менде шамамен 650-600 грамдай ұн кетті. Сізде бұдан да көп немесе аз ұн қажет болуы мүмкін. Сонымен қатар ұнның барлығын бірден қосып жіберсеңіздер, ұныңыз егер тым көп болып қалса, қамырыңыз қатты болып, дұрыс иленбей қалады. Сол себепті аз-аздан қоса отырып, жұмсақ қамыр илейміз. Қолға жабыспайтын жұмсақ қамыр илейміз. Қамырымызды жақсылап илеп болған соң бетін жауып, жылы жерге 1-1 жарым сағатқа 2 еселеніп көтерілгенше қойып қоямыз. Қамырымыз екі еселеніп, осылай жақсы көтерілгеннен кейін бір қайтара илейміз, сонда тоқаштарымыз өте жұмсақ, үлпілдек болып шығатын болады. Жақсылап бір қайтара илеп болған соң, қайтадан жаңағы мешогымызбен бетін жауып, жылы жерге қайтадан көтерілгенше қойып қоямыз. Қамырымыз екі еселенді, осымен қамырымыз дайын. Енді осы қамырымызды екіге бөліп, созып, бірнеше бөлшектерге бөлеміз. Қамырды 6-ға бөлдім, яғни жарты қамырдан 6 дана тоқаш жасаймын. Бөліп қойған қамырларымызды осылай созып, тоқаштарымызға пішін береміз. Пішінді осылай видео тағыдай, немесе өз қалаларыңыз бойынша басқаша жасасаңыз да болады. Тоқаштарға жай ғана домалақ пішін берсеңіздер де өте әдемі болып шығады. Менің тоқаштарға беріп жатқан пішінім бойынша тоқаштарымыз гүл секілді болып шығады. Дәл осылай қамырымыздың екінші жартысын бірнеше бөлшектерге бөліп, тоқаштарымыздың пішінін қалыптастырып, формамызға салып шығамыз.
Тоқаштарымызды формамызға салып болғаннан кейін алып қалған бір жұмыртқаның сарысына 2 қасық сүт қосып, араластырып, осылай беттеріне жағып шығамыз. Қалауымызша үстіне кунжут немесе көк нар, яғни мак сеуіп шығамыз. Содан соң бетін жауып 15-20 минутқа қойып қоямыз. Сонда тоқаштарымыз осылай сәл көтеріледі. Пешімізді 180 градусқа қыздырып, қызып тұрған пеште 35 минут шамасында пісіріп аламыз. Тоқаштарымыз дайын, өте жұмсақ әрі үлпілдек. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Видеоны соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Алдағы жаңа видеоны жіберіп алмас үшін каналыма жазылып қойыңыздар. Егер сұрақтарыңыз болса, төменде комментарияға қалдырыңыздар, барынша жауап беруге тырысамын. Сіздермен бірге болған Лаура.